Жаңа оқу жылында оқушылар мен студенттер қашықтан оқымайды. Яғни қатаң санитарлық талаптарды сақтай отырып, білім беру жұмысы дәстүрлі форматқа қайта оралады. Ал педагогтар мен студенттер оқу нысандарына тек ашық қосымша арқылы кіреді. Алғашқы қоңырау тек бірінші сынып оқушылар үшін. Басқа сыныптарға білім күні сынып сағат ретінде өтеді. Жаңа оқу жылында қашықтан оқытудың салдарынан толық игерілмеген тақырыптарға ерекше көңіл бөлініп, үлгерімі нашар оқушылар қосымша сабақтарға қатысады. Сабақ басталысымен мұғалімдермен оқушыларда маска тағуға міндетті. Сыныптарды үнемі желдетіп, кварстар, дезинфекциялау басты талап. Оның үстіне сыныптар кабинет ауыстырылмайды. Ал үзіліс әр сынып үшін әртүрлі уақытта. Мектепке мұғалімдер мен ересектер тек ашық қосымшасымен кіргізіледі. Айта кету керек, вирус жұқтырған сабақта қызуы көтерілген оқушылар мен ата-анасы коронавируспен ауырып жатқан балалар үйден онлайн оқиды. Әрі ашық мәртебесі қызыл деп көрсетілген ата-аналардың балалары мектеппен балабақшаға кіргізілмейді. Егер сыныпта бір бала вирус жұқтырса, сол сынып қашықтан оқуға көшеді. Сондай-ақ оқу жылы басталғанша педагогтардың барлығы екпе алып үлгеруі керек. 9 тамыздағы жағдай бойынша білім мекемелеріндегі педагогтердің 93,1% және басқа қызметкерлердің 88,4% КВИ-ге қарсы вакцина алды. Студенттердің вакцина алуын ынталандыру бойынша университеттер арнайы шараларды іске асырып жатыр.